Астананың сол жағалауында орталық мұз қалашығы қайта ашылды. Салтанатты шара барысында театрландырылған қойылымдар өткен болатын. Еліміздің бас шыршасы жағылып, қалашық ашылғаннан кейін күн күрт жылынып, кетіп оны қайта жабуға тура келді. Қалалық мәдениет басқармасының жетекшісі Болат Мажығұловтың айтуынша, еріп кеткен кино және мультфильм кейіпкерлері қайта жасалынатын болды. Қалашықты Қытай және қазақстандық шеберлер салды. Оған 9000 текше метр мұз қажет. Ал мүсіндерді 200 дизайнер мен мүсінші жасады. Олар түрлі түсті мұз кесектерімен қарды өндіретін техниканы қолданды. Айта кетсек, Астанада барлығы 4 мұз қалашығы ашылады. Төртінші қалашық салынып біткеннен кейін біз жобалардың жалпы құнын айталамыз. Бұл сұрақ бізге үнемі қойылады. Қазір біздің қолымызда тек логистика мен техникалық қамтудың бюджеті ғана бар. Қытай азаматтарының жалақысы бекітілген. Әр мүсіншіге $500 төленеді.